Мен Дана Нұржігітпін. О, сәлем, Дана, маған көмегің керек еді. Ортамызға қош келдің. О, керемет, жақсы болды. Тынық мұхитының құпиялары мен оны мекендеген тіршілік иелерімен танысамыз. Ғажайып ақ киттің табиғатын Дана! танып білеміз. Дана Нұржігіт, қайдасың? Дори, осында екенсің. Достар, Дана Нұржігіт көмектесетін болды. Ол қайда екенімізді айтады. Абайда! Ай, мынаған қарашы. Мұхитты осылай ластауға бола ма? Марлин, Немо! Жоқ, жоқ! Тағы да ма? Тағы да ма? Ала жүр, тексеруден өткізейік. Уайымдама, Дори! Ештеңеден қорықпа! Біз сені тауып аламыз! Мұхит өмірі институтына қош келдіңдер. Біз жануарларды құтқарамыз, емдейміз, еркіндікке жібереміз. Марлин, Немо! Кім бар? Маған көмектесе аласыздар ма? Бет көмектесейін бе? Оу. А! Не? Не болды? Көмектесіңдер! Мәселе шешілді. Сені де ғалым дейді ау, ойының бітпейді осы. Ой, несі бар, күлкілі емес пе? О, жоқ, жоқ, жоқ. Біткен жерім осы шығар. Жоқ, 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 бәрі жақсы болады. Тек бір жолын табуым керек. Қолымнан келеді. Құтыламын. Қолымнан келеді. Құтыламын, ештеңе болмайды. Жамандық ойламау керек. Жамандық ойлама, бәрі жақсы болады. Ей, сен! Ау, Жыбырлақ! жақсы болды ау. Сәлем, мен Доримін, мен... Қай жерің ауырады? Ауру? Мен аурумын ба? Онда неге карантиндесің? Жоқ, жоқ, бұл көпке созыла ма? Отбасымды табу керек. Жарайды, сабанға түс. Ойбо, бұл енді жақсы емес. Не? Бұл не? Не болды? О, бұл не? Міне, осыны жаман деуге болады. Бұл институтта қалдыруға болмайтын балықтарды тасымалдау белгісі. Оларды тұрақты жерге жеткізеді. Океанариумға, Кливлендке. Мұндағы балықтарды мұхитқа жіберсе, ал ана жақтағылар мәңгі сонда қалады. Кливленд! Жоқ, Кливлендқа баруға болмайды. Калифорниядағы Морабей маржанына барып, отбасымды табуым керек. Бұл сол жер ғой. Мұхит өмірі институты. Маржанды Моробей, Калифорния. Сен жеттің, құттықтаймын. Сонда осы жердікімін бе? Ата-анам осында ма? Тез табуым керек. Сен қай көрмеденсің? Тұра тұр, көрме? Қай көрме? Ол жаққа қалай барам? Бұл енді қиын, балақай. Тек егер... Жоқ, болмайды. Ақылға сыймайды. Нені айтасың? Айтшы, мен бәріне дайынмын. Ол жағы көрініп ақ тұр. Бір жол бар. Саған көмектесуге болады. Егер сен келсең, онда мен... Иә, келсем, оларды бір кездейік. Қалай ойыма келмеген? Кет. А, жоқ, жоқ, жоқ. Егер сен зат белгіні маған берсең, мен сенің орныңа жүк көлікке мінем. Ал сен институтқа қайтып ата-анаңды іздейсің. Тек маған зат белгіні берсең болды. Қандай зат белгі? О, мынау не салбырап тұрған? Қалай, зат белгі туралы қалай ұмытасың? О, жоқ, кешір. Мен ұмытшақтық ауруына шалдыққам. Сонда не сөйлескеніміз есіңде жоқ па? М-м, есімде жоқ. Не туралы сөйлесіп ек? Сен маған зат белгіңді берем дегенсің. Ол өзіме де ұнайды. Оны қайтейін деп едің? Сонда мен оны Кливлендке бара аламын. Кливленд? Хм, ол жерді күшті дейді. Ал саған не керек? Егер осында қалсам, мені қайтадан мұхитқа жібереді. Ал ол жақ жағымсыз естеліктерге толы. Ха, мен шыны қорапта жалғыз өзім тұрғым келеді, бар қалауым сол.